Павлодарда латын әліпбиіне көшуге байланысты қоғамдық тыңдау өтті. Жоғары оқу орындарының тіл мамандары, ғалымдар мен қоғам белсенділері ойларын ортаға салды. Жұртшылық латын әліпбиіне көше отырып, мемлекеттік тілдің мәртебесі арта түсетіндігіне сенімді. Ең бастысы, тілдік ерекшелігіміз сақталып, әлемдік өркениетке кірігіп ақпарат алуға мүмкіндігіміз болғаны абзал, дейді зиялы қауым өкілдері. Қоғамдық тыңдауға қатысқандардың басым бөлігі латынға көшуді келер ұрпақтың қамы үшін жасалып жатқан қадам деп біледі. Бүгінде біздің шетелде 42 елінде 5 миллионнан астам қазақ қандастарымыз тұрып жатыр. Олардың 90% латин әліпбиін қолданады. Содармен ара байланысымыз жалғастырып, Қазақстанда болып жатқан түрлі жағдайлар, жақсы оқиғалар содарға жеткізіп, одардағы жағдайды Қазақстанға жеткізуге өте көмегі болар еді.